Ассалаумағалейкум, Тауық бизнес бастау каналының көрермендері, баршаңызға қайырлы күн. Мінекей, бүгін біз Адлер қорадамыз. Менің бірінші каналыма жазылып кетіңіздер, сілтемесі төменге қалдырамын. Жаңалықтардың көбі соған шығып отырады. Бізде бір екі күндікте көптеген жағдайлар болды. Бірінші каналда видеолар бар. Мынау жұмыртқасы Адлердің. Бізде австралог породада бір тауығымыз ауырып болған болатын. Көрсетейін. Мінекей, той той бірінші каналымда көрермендердің арқасында жазып алдым. Мінекей, қазір той той кішкене аяғын басып, көтеріліп келе жатыр. Кеше аяғын баса алмай қалды. Неден десек, бұл, оказывается, таскине толып кеткен үстіне. Именно осы төрт тауық, осы төртеуінде таскине толып кеткен. Бұларға душ сеуіп, душ сеуіп сеуіп, үстіне 2 күн қатарынан душ сеуіп, ішіне дезинфекция жасадық. Соның арқасында той той жақсарып қалды, жем жеп тұр бүгін. Оны да мен білмейтін едім, көрермендерім жазып жіберіпті, таскине болса да тауықтар аяғынан кетеді деп. Солардың арқаларында осы тауығымды аман есен алып қалдым. Әзірге осы. Арнаға жазылып, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Бірінші каналымда сіздерді күтемін.